Ақпараттарымыз жалғастырамыз. Төлебилі кәсіпкерлер медицина қызметкерлеріне көмек қолын созды. Елдегі қалыптасқан жағдайға байланысты күн-түн демей науқастарға қолдан келген ем-домын жасап жүрген ақ халаттыларға демеушілер азық-түлік сатып алып берді. Жергілікті әкімдік тарапынан көтерілген игі бастамаға аудандағы барша қалталы азаматтар үн қосыпты. Демеушілер есебінен алынған себетті аудан әкімінің орынбасары тапсырды. Қап-қап картошка мен пісте май, ұн өнімдері мен қажетті азық-түлік дәрігерлердің үйіне дейін жеткізіліп берілді. Бұл шараға еріктілер де қатысып, қолдан келген көмегін жасады. Леңгірдегі аудандық аурухана қызметкерлері де өз кезегінде қиын қыстау уақытта қолдау білдірген жандарға алғысын айтты. Билік өкілдері мен кәсіпкерлер қажет болса, алдағы уақытта да осындай қайырымдылық шараларын өткізуге дайын екендіктерін жеткізді. Біздің ауданның кәсіпкерлері, мына мектеп директорлары, жекеменшік балабақшаларының заведующийлары осы медицина қызметкерлеріне өздері спонсорлық жағдай жасап, бүгін азық-түліктерін, қойдың еттері, не керек барлығын алып, қазір бізден беріп жіберді. Оны қазір біз осы мекемеге кеп тапсырдық. Қазір енді қалалық ауруханаға барамыз. Өзгеде апарып жаңағы дәл осындай азық-түліктерді. Бұл кезде енді біздің мына медицина қызметкерлерімізге кішкене ғана қолымыздың ішін созғанымыз болып тұр ғой. Сондықтан да осы ел болып көтерген өзі жүк жеңіл болады. Сондықтан да мына медицина қызметкерлерін қазіргі өте қиын жағдай мына ішкі істер органдарына да өте ауыр болып жатыр. Осы екі мекемеге күндіз-түні жұмыс істеп жатқан мекемелер. Сол жерде жүріп өздері де жұқтырып алып жатыр мысалы үшін. Сондықтан да бұларға біз медицина қызметкерлеріне сөйлесетін азаматтарға денсаулық тілейміз. Ауырмаңыздар.